Қазақстанда Тоқаев бастаған қылмыстық жүйе атом электростанциясын саламыз деп шешім қабылдады. Атом электростанциясының салуына халық қарсы ма, жоқ па? Қазақстан үшін, Қазақстан халқы үшін атом электростанциясы тиімді ме, тиімсіз бе? Бұл жүйеге бәрібір. Себебі халықтың ойына, өмір сүру деңгейіне, халықтың жалақысына бір сөзбен халыққа бұл жүйенің түкіргені бар. Атап айтатын болсақ, атом электростанциясын салу үшін 10-15 триллион тенге, 20-30 миллиард доллар жұмсалады. Сондай-ақ, атом электростанциясын салу уақыты шамамен 10-15-20 жылға дейін созылады. Ал біздің жемқор жүйемен ол 30-50 жылға дейін созылуы мүмкін. Өздеріңіз білесіздер, ЛРТ-ін әлі салып біткен жоқ, жолдардың өзі быт-шыт, бір сөзбен Қазақстанда ешқандай өзгеріс жоқ. Ал мында атом электростанциясын салу тіпті ұзаққа кетеді. Ал ең басты жағдай, құрметті отандастар, сіздер осы атом электростанциясынан өндірілетін электроэнергия үшін 5-6 есе қымбат төлейтіндеріңізді білесіздер ме? Сіздер атом электростанциясының энергиясы үшін 5-6 есе қымбат төлеуге дайынсыздар ма? Мысалы, сіздер қазір электроэнергия үшін 5000 төлесеңіздер, келешекте 20-30-40 мың теңге төлейсіздер. Келісесіздер ме? Көріп отырсыздар ма? Бір сөзбен айтқанда, бұл жүйеге халық қарсы ма, қарсы емес пе, бәрібір. Өздерінің ойына келгенін жасап жатыр. Ал 6 қазан күні өтетін референдум, ол жай ғана цирк. Бір сөзбен, ой бай, міне Қазақстан халқы Тоқаевтың бастамасын қолдап, Тоқаевтың құрып жатқан әділетті жаңа Қазақстан қолдап жатыр деп Қазақстан халқы мен бүкіл әлемді алдау болып табылады. Бұлар уже осы атом электростанциясын саламыз деп шешім қабылдап қойды. Ал 6 қазан күні өткізетін референдум ол цирк. Сол қабылданған шешімнің нүктесін қоятын соңғы жағдай. Міне достар, сол үшін біз осы 6 қазан күні болатын референдумды барынша пайдаланып, халықты белсенді түрде митингілерге шығуға шақырып, мына жүйені өзгертетін мүмкіндігіміз бар. Сол үшін өздеріңіздің сенімді адамдарыңызбен жасырын телеграмнан ұяшық құрып, штабқа байланысқа шығыңыздар. Ұяшық құрып, митингіге шығуға, мына режимге қарсы күрес ұйымдастыруға қорқасыз ба? Бізде осы режимге қарсы күресетін, қорықпайтын адамдар бар. Бірақ оларды біз қолдауымыз керек. Сондай-ақ өздеріңіздің қаржылай инвестицияларыңызды жасаңыздар. Мысалы, 1 миллион теңге салсаңыздар, 100 миллион теңге табатын мүмкіндіктеріңіз бар. Сондай-ақ, мынау жемқор жүйені құлатып, шынымен де мықты ұлы мемлекет құратын мүмкіндігіміз бар. Толық ақпаратты Мұхтар Әблязов YouTube каналына кіріп, «Заработай большие деньги с Мұхтаром Әблязовым» фильмін көріңіздер, достар. Белсенді болыңыздар. Бұл жүйені түбі құртамыз. Алға, Қазақстан!